Далада қара, үйде қызыл, кейін сұр болады. Настроение. Жоқ. Ай, аспан, қайсысы? Бұлт. Свет десем. Бұлт қалмай ма? Ай ма? Бұлт үйге кіргізсе, қызыл болып кетпейді ғой. Күн, бұлт іш жақтан. Жоқ. Күн, күн. Ол қайталай. Күн үйде ма, қалай қара бар? Көз, апай, көз. Жоқ. Голос. Красный. Бір подсказка: адамның денесіне ма или қалай? Без. Кәдімгі зат ол. Зат. Телефон ғой. Жоқ. Бүткенге дұрыс екен деп тұрмын ғой. А? Бүткенге дұрыс екен деп отырмын. Қызыл не ол? Үйде қызыл, кейін Кішкене подсказка бер. Ай, подсказка берсең, апай. Ол кәдімгі бір зат, қолмен ұстасаң, ұсталады, кәдімгі зат. Қалтаңа салына ма? Дәл қазіргі кезде қолданбайсыңдар көбісі. Перде ма, шторы ғой? Жоқ. Жауқысаң, жоғары. Не бар ғой мынау? Бұрынғы замандарда көбірек қолданған. Бұрынғы заман емес, сендердің Сағат. мама, папаларың, апа, аталарың. Ана терезеге бір қап қара жабысып қойған. Қызатын нәрсе ма? А? Қызатын нәрсе. Примерно. Шайнек па, апай? Шоқ па, апай? Көмір, көмір. Пеш па, апай? Пеш па? Жақындадым. Апа, не? Пешке не істейді? Отын. Отын емес. Қап қара түрі не соның? Көмір. Айттым ба? Алмас тапты онда. Мен екінші сұрақ. Дайынсыңдар ма? Көзін ашып қандай жануар ұйықтайды? Өлік. Балық. Балық, молодец, тамаша. Қандай жылқы су ішпейді?